Сәлеметсіздер ме, құрметті 10 сынып оқушылары. Бүгін бізде қазақ әдебиеті пәнінен бөлім бойынша жиынтық бағалау. Біз қазір сіздермен парасат пайымы бөлімінің шығармаларын өтіп жатырмыз. Біз сіздермен Айгүл Кемелбаеваның шашты әңгімесі бойынша бірінші бөлім бойынша жиынтық бағалау жұмысын жазған болатынбыз. Бүгін Талап Султанбековтың көшпелі алтын ғылыми фантастикалық әңгімесі бойынша екінші жиынтық бағалау жұмысын жазбақшымыз. Оқу мақсаттары: әдеби шығарманың жанрлық табиғатын тану, ғылыми еңбектерді негізге ала отырып шығармаға әдеби сын жазу. Бағалау критерийлері: әңгімелердің жанрлық ерекшелігін салыстырады, ғылыми еңбектерді негізге ала отырып шығармаға сын жазады. Бірінші тапсырма. Бұл тапсырмада сіздер Талап Султанбековтың көшпелі алтын ғылыми фантастикалық әңгімесінің жанрлық ерекшелігін Венн диаграммасы арқылы Айгүл Кемелбаеваның шашты әңгімесімен салыстыра отырып анықтайсыздар. Яғни сіздер осы екі әңгімені салыстыра отырып Венн диаграммасына түсіресіздер. Екінші тапсырма. Бұл тапсырмада өзіміз қазіргі таңда өтіп жатқан Талап Султанбековтың көшпелі алтын ғылыми фантастикалық әңгімесінің үңгірдегі сыр бөлімі бойынша ғылыми еңбектерді негізге ала отырып әдеби сын жазасыздар. Жалпы әдеби сын дегеніміз не? Соған тоқталып алайық. Әдеби сын дегеніміз әдебиеттану ғылымының бір саласы. Ол өмір шындығы мен әдеби шығармадағы көркем шындық ара қатынасын саралап, көркем шығарманы әдеби тұрғыдан бағалайтын, әдеби дамудың ағымдағы мәселелерін талқылап, бағыт сілтеп отыратын әдеби публицистикалық, ғылыми эстетикалық шығармашылық түрі. Әдеби сын жазу шығарманың тек мазмұнын түсіну ғана емес, сол шығарманың тууына себеп болған қоғамдық, әлеуметтік жағдайларды да терең түсінулеріңе мүмкіндік береді. Сондықтан көркем шығармадағы айтылған ойлардың әлеуметтік астарына мән беру керек. Сонда ғана сын белгілі бір әдеби құбылыс туралы қоғамдық ой қортады. Сонда ғана сын өзінің жанр ретінде неге дүниеге келгенін, не үшін қажеттігін дәлелдей алады. Құрметті оқушылар, бөлім бойынша жиынтық бағалау жұмысын жазу барысында міндетті түрде дескрипторға сүйеніңіздер. Бірінші тапсырма бойынша композициялық ерекшелігіне байланысты ұқсастықтар мен айырмашылықтарын анықтай алғандарыңызға бір балл. Оқиғаның шынайылығына байланысты ұқсастықтар мен айырмашылықтарын анықтай алғандарыңызға бір балл. Кейіпкерлер жүйесіне қатысты ұқсастықтар мен айырмашылықтарын анықтай алғандарыңызға бір балл. Екі шығармаға ортақ белгілерді анықтай алғандарыңызға бір балл беріледі. Екінші тапсырма бойынша үңгірдегі сыр бөлімі бойынша ғылыми еңбектерді негізге ала отырып әдеби сын жаза алғандарыңызға бір балл. Дереккөздерді қолдана алғандарыңызға бір балл. Автордың мәселені оқырманға жеткізу тәсілдерін түсіндіре алғандарыңызға бір балл. Шығарманың тілдік ерекшелігін көрсете алғандарыңызға бір балл. Ойларыңызды дәлелдей отырып жеткізе алғандарыңызға бір балл. Сыни пікірдің құрылымын сақтай отырып жазғандарыңызға бір балл. Сауатты жаза алғандарыңызға бір балл беріледі. Барлық балл саны 11. Құрметті оқушылар, жұмыстарыңызға сәттілік тілеймін. Сау болыңыздар.